Ассалаумағалейкум, менің атым Ертай Қуанышев. Бүгінгі видеода менде осындай Telegram бот бар, InstaMatin деген. Бұны жасаған мен осыны қалай жасадым, қандай технологиямен жасадым, қалай жұмыс жасап тұр, соны толыққанды айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қараңыз. Енді бұл Telegram боттың қызметі қандай? Бұл Telegram боттың қызметі Instagram-ға арналған текстті форматтап беру. Форматтау дегеніміз, егер Instagram-ға текст қоятын болсаңыз, мысалға дәл осылай кеткен болса, ол бірігіп кетеді. Біреуі бір-бірінің артына тіркесіп деген жақ, телешік сияқты. Енді олай керек емес. Сізге мысалға егер сіз мына жерге былай текст жіберетін болсаңыз, мынаны көшіріп алып Instagram-ға қоятын болсаңыз, Instagram-да мына жерде қалай тұр, Instagram-да да дәл солай көрінетін болады. Сондықтан осындай мәселені шешеді. Енді бұны мен қалай істедім? Осындай Telegram бот істегім келген көптен бері, алдында істедім. Енді бұл үлкен бот емес, жай ғана бір файлдың ішінде орналасқан. Арнайы коды бір файлдың ішінде өте аз коды. Бұл жерде мен программалау тілі ретінде JavaScript-ті алдым. PHP емес, Python емес, JavaScript. Одан кейін деректер базасы MySQL және қосымша Node.js. Node.js арқылы жұмыс жасап тұр, себебі серверіне код жазу үшін ол Node.js міндетті түрде қажет. Одан кейін PM 2, бұның барлығын не үшін қажет екенін мен айтатын боламын. Және Linux. Жеке-жеке тоқталайық. Основной программалау тілі JavaScript. Бұл жерде барлық код JavaScript-те жасалған. Арнайы bot.js деген файл тұр. Ішінде соның барлығы орналасқан. Деректер базасы. Егер біреу, маған мысалы қызық, менің ботымды қанша адам қолданады. Әр адам стартты басқан кезде оның соны деректер базасында сақталады. Осы арқылы менің ботымды қанша адам қолданып жатыр, сонымен біле аламын. Енді деректер базасына осы MySQL қолданылады. Node.js дегеніміз енді серверіне JavaScript-ті серверде орындау үшін арнайы Node.js деген программалық платформа сондай мүмкіндік бар. Онымен сіз бұрын JavaScript-ті мысалға жай ғана фронт-энд, яғни сайттың белгілі қолданушы көретін бөлігі ғана жасалатын еді. Қазір бэкенд жазуға болады. Мысалға REST API немесе сондай сайттарда, динамикалық сайттарда жасауға сондай мүмкіндік қарастырылған. Яғни бұл Node.js серверлік скриптті іске қосуға арналған. Сондай программалық платформа өте қызық, сондай қарап көруді ұсынамын. Енді PM2 дегеніміз не? PM2 дегеніміз бұл процесс менеджер. Егер білетін болсаңыз, қандай да бір Telegram бот болсын, басқа сервистерге арналған боттарды іске қосу үшін арнайы процесс жұмыс жасап тұру керек, бесконечный түрде былай. Егер қандай да бір команда боттан келетін болса, ол бірден ответ қайтару керек. Мысалы қараңыз, мен мысалы мына жерге InstaMatin-ге қандай да бір текстті жазамын, ол бірден ответ қайтарады. Оны процесс атқарады. Ол процесті жасаудың біраз жолдары бар. Системде, супервайзер, немесе маған ең ұнаған вариант PM2. Ол дегеніміз процесті оңай іске қосуға болады. Мысалға мен былай істеймін. PM2 start bot.js. Бітті. Программа уже іске қосылды. Бесконечный түрде жұмыс жасап тұра береді. Одан кейін бір команданы орындау арқылы оны сақтаймын и жұмыс жасап тұра береді осылай. Ешқандай мүлде қиындық жоқ. Ал егер сіз оны систем деймін немесе супервайзермен істейтін болсаңыз, ол жерде арнайы бір конфигурационный файлды жасау керек, одан кейін арнайы командалар орындау керек, систем ctl start restart деген секілді. Одан кейін Linux. Бұл программа болғаннан кейін қандай да бір операциялық жүйеде орнатылу керек. Менде Linux тұр, соның ішінде Ubuntu, соның ішінде менің жаңа ботым жұмыс жасап тұр. Ол жерде PM2 процесс менеджері арқылы мен оны басқарам. Жұмыс жасап тұрған ма, жұмыс жасап тұрған жоқ па, перезагрузка жасау деген секілді. Тіпті PM2 арқылы оның қанша оперативті жеп тұр, бәрін қарауға болады. Сондықтан PM2 деген сондай керемет ыңғайлы процесс менеджер, әлі қолданып көрем дегенмен. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыз, сізге мынадай сұрақ. Сіз осы JavaScript арқылы, ондай емес. Ал енді сізге мынадай сұрақ. Егер сіз программист болатын болсаңыз, қандай бот жасағыңыз келеді? Енді Telegram емес, ВКонтакте болуы мүмкін, Facebook болуы мүмкін, Discord болуы мүмкін, кез келген сондай желіге қандай бот, қандай жұмыс жасайтын сондай бот істегіңіз келеді. Осы комментарийге жазып қалдырыңыз. Келесіде егер қызықты бір сондай идея шығатын болса, соны қалай жасауға болатынын келесі видеоларда айтатын боламын.